Астана ауданы әкімдігінде ерекше қоғамдық қабылдау ұйымдастырылды. Әр түрлі сұрақтар бойынша қабылдауға келген аудан тұрғындарына тегін құқықтық кеңес берілді. Жарты тәулік ішінде қабылдауға келген аудан тұрғындары өзі қалаған маманнан кеңес ала алады. Халыққа құқықтық көмек көрсету, мұнда біздер қазір нотариустарды және мемлекеттік мекемелерді шақырып отырмыз. Яғни халыққа құқықтық сауаттылығын арттыру, құқықтық көмек беру мақсатында жинап бас қосып, халыққа ашық есік ұйымдастырып отырмыз, қабылдаймыз, оларға құқықтық көмек көрсетуге барлық күшімізді саламыз. Астана ауданы әкімінің орынбасары Жақсат Төлегенов қабылдауға келген тұрғындар көбіне заңгерлік көмекке мұқтаж дейді. Адвокаттар мен заңгерлерге қызмет ақысын төлеуге зейнеткерлер мен мүгедек жандардың мүмкіндіктері бола бермейді. Сондықтан қаладағы білікті заңгерлермен келісіп, осындай шара ұйымдастыруды жөн көрдік дейді. Мысалы айтсақ, көршісімен дау туындап жүр, шеше алмай жүр, белгілі бір келісімге келе алмай жүр. Осы тарапта, мысалы, медиаторлар барып, келісімге келтіріп, сол дауды шешу жолында жұмыс жасайды. Яғни бұл біздің жергілікті атқарушы органдардың жұмысына едәуір көмектеседі деп ойлаймын алдағы уақытта. Қоғамдық қабылдауда медиаторларда психолог маман, нотариалдық кеңсе қызметкерлері мен сот орындаушылары да бар. Қабылдауға келушілердің арасында кеңес алушылардың сұрақтары негізінен жер мәселесі, алимент пен басқа да құқықтық мәселелер төңірегінде болды. Мұндағы заңгерлер қоғамдық қабылдауға келгендерге құқықтық кеңес беріп қана қоймай, сотқа талап арыздар жазып беруге де көмектеспекші. Раушан Сисенбаева, Влад Рогушов, Тәулік.